Екібастұзда жылу электр орталығының учаскі бастығы қайтыс болды. 33 жастағы ер адамның мәйіті гараждан табылған. Оның денесінде зорлық іздері болмаған дейді полиция. Тек алдын ала болжам бойынша әйелімен болған жанжалдан соң гаражға кетіп, сонда көлігін оталдырған. Кейін ол ұйықтап, газдан уланып қалған болуы мүмкін. Полиция қазір сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Тергеу жүріп жатыр. Алдын ала мәлімет бойынша мәнжай марқұмның гаражында әйелімен жанжалдасып қалғаннан кейін болған. Бірқатар сараптамалар тағайындалды. Оның қорытындысы бойынша шешім қабылданады. Ал Екібастұзда жағдай әлі толық қалыпқа келген жоқ. Жылуға қосылмаған 4 көпқабатты үй қалды. Олардың жертөлесіне дейін ыстық су келіп тұр. Енді оны пәтерлерге жеткізу жұмысы жүріп жатыр. Бүгін сауда және интеграция министрі Серік Жұмағарин Екібастұз жылу электр орталығының мемлекет меншігіне өтеме деген сауалға жауап берді. Оның айтуынша, орталықты мемлекет меншігіне қайтару мәселесі әлі қаралып жатыр. Мұндай шешімдерді қабылдамас бұрын алдымен бар жағдайды зерттеу керек. Егер ол мемлекетке көтер алмас ауыртпалық болатын болса, онда біз шын мәнде нысанды өзімізге алу арқылы оның иесіне сыйлық жасаған болар едік. Және ол нысанға көп қаржы құюға тура келеді, сондықтан алдымен жағдайды бірігіп түзеу мәселесін қарастыру керек.